енді жаңа сенен мұратқанды біраз жерде әйтеуір қалпында жұмыс істеп жүрген жігітсің ғой, көпті көрдің талаймен. Бір айтқан, айтып отқан дұрыс, сені пәтуалы болу деп. Менде бір байқағанда андай бар, жаңағы ішкі түйсік па, әлде бұл сезім аңғарымпаздығы ма. Қазір Омар Жәлелді айту керек, сонда күміс сөздерді, қандай керемет. Бірақ маған соған бір жүрекке қонбайтын бар да, көп нәрсе келмейді. Егер де мен енді сондай бір сол жастар не болсам, о, ана керемет, ана сөзден бір әсер алып не болды, бірақ онан мен қуат ала алмаймын. Қуат жоқ. Себебі мен оған өзгере алмаймын да, ананы тыңдаймын, сондай бір жақсы кино көрген сияқты, бір жақсы ән тыңдаған сияқты, сондай ғана әсер бар да, ол. Бірақ мен сонан енді өзіме бір сосын мынандырып өзгерейін деген менде мына бір не пайда болмайды да, анда талап. Ол неге? Ал неге қазір осы ата жолындағы айтылған сөздермен жұрт қалып соған, соны менде жасап көрейінші деген ынта, бір сондай ықылас пайда болады. Ол неден? Ол жерде әр уақытта қуат, біз әр уақытта жалқау жағын бар, ұмытып кетеміз да. Сен жаңа айтып жатқан дұрыс, осылай айтылса, бірақ сен сол өмірді өтпегеннен кейін сен ана оқып алып, біліп алып айтқанмен де онда ана сөздің киесі болмайды. Сондықтан неге адам бәрін өзінің өмірден шығарып айту керек та, өзін көргеннен. Мен қазір айтып жүрген, мен ашқан ашық өзімнің қателіктерімді айтып жүрмін да. Мен мына қателік жасадым, осыны былай түзедім, осыдан былай өттім. Мен мына бір қазымдан алып пәленше деген қателігін көрдім, сосын соның түзелгенін көрдім былай деп. Мына істегеннен былай, осылай айтып жүрмін да, сол болғаннан кейін, өйткені ол қимылда, онда әрекет бар оның ішінде. Әрекет болғаннан кейін сол әрекет ана адамдарға өтсе, оны соны қайталатады мен дедім. Бұл жерде әрекетпен бізге екеуі сәйкес келу керек та. Сол жағында қарағанда енді мен сендерге неге айтып отырмын? Қазір сендердің алдарың, сендердің орындарың кез келген анау шығармашылықта ізденіп жүрген тілшілер, анау сайыр, олар деген керемет айтады ғой бе? Айталады. Өйткені олар ғана үндіде келтіріп айтады. Бірақ оларда сол өзі сол анау әрекеттен кірмен әрекет жоқ қой. Абай сен қанша айта бер, сен абайдың әрекетін жасамағаннан кейін ол ана болмайды да. Осы образына кірмейді. Ана ол кәдімгі сен әртіс сияқтысың ба деп бір шамалған сахнада ойлайсың да, бірақ сен оның өмір сүрмегендігі болмайды. Бұл жердегі сендердің қазір кез келген осы анау тұрған лектор, мейлі профессор, мейлі осы, олар жалаңбас, олар анау тіптен мына киімнің хикметін не екенін білмейді олар. Намаздың хикметін не екенін білмейді олар. Олар осы мына талайымды тағдырын қай қасіреттерін сұрады, соның хикметін білмейді. Енді соны неге біз енді көп болып айтайық деген, осы мына әйелдеріміз бар, кейде ашпан ашық айтып отыр да. Мен осындай жүрдім, өйтіп сөйтсем, қазір мына киінгеннен кейін, осындай жағдай болғаннан кейін, мынандай бір күйім, мынандай болғаннан кейін, мына амал орындағаннан кейін, қазір мен жүрегім тынышталды, мен осындай жағдайға жеттім деп отыр да. Онда әрекет тұр ғой, қарасам солар қонды деп отыр. Соны тыңдап отырған көбісі сондайлар, мен мынандай қылсам, мынадан мен де құтылады екенмін деп отырмын. Бізге қазір осы әңгіме керек міне. Бізде қазір мейлі, қазір біздің артықшылығымыз, мейлі сен ана масхабтан, анау тарихатшы, ол сенен де көп, намазы көп, ол соның бәрі, бірақ онда әрекет жоқ қой. Әрекет жоқ, аруақтың жалғаны жоқ. Біз енді мысалы менде қарап отырсам, қалекеннің әрекеті жоқ, Нұрғисаның әрекеті жоқ, сенің әрекетің жоқ, кімнің, Нұрмағамбеттің әрекеті жоқ. Менде өзім әрекетім ғана тұр да. Бірақ сендер бірге жүргеннен кейін мен сендеріме сол жалғанып, сендердің сол өмірлерді тыңдап болғаннан кейін мен сендердің образдарыңды ойналамын да. Мен қазір мысалы сенің жағдайыңды айтсам, сені Мұратхан деп айтпаймын, сенің өткен оқиғаңды айтамын да. Бірақ мен сенің атыңнан сөйлеймін да. Мен сенің атыңнан сөйлеймін да. Мен Мұратхан болып аяқ астынан Мұратхан болып әңгіме айта беремін. Мен енді қазір аяқ астынан мен Нұрмұхамбет болып мен осындай дерден өттік әңгіме айта аламын да. Тыңдадым, өткенде біздің әруақтарымызды жалғанып тұр да. Кие Нұрмағамбеттің әруағы мен арқылы өте береді, менің әруағым Нұрмағамбет арқылы өте береді. Сол сияқты сенің бәрін бір біріміздің біз әруақпен болғаннан кейін біз бір бірімізге қуат бере аламыз. Қуат қоса мәселе сонда тұр да. Алла қуат бере алмайды. Енді осыдан кейін біз Абай шәкіртіне тұрған, біз Абайдың бар өмірін білмегенмен де Абайдың өмірі әрекеті қуат арқылы бізге анаған өтеді да.
Мысалы, біз оны айтып жеткізе алмаймыз оның әрекетін. Біз оған сөз арқылы оның әрекетін бере аламыз. Міне, мәселе осында тұр, қуат болсын. Біз Абайдан, Шәкәрінен, біз Яссауидің бабамыздан қуат қоса алмаймыз. Бірақ бер жағынан қуат қоса алу. Енді Абай, Шәкәрімдер деген біз қуат біз қосатын болсақ, Абай, Шәкәрімдер бұл биікті меңгеру үшін олар пайғамбарымызға жалғанда қуат қосты ғой. Яғни олар кезінде сол әуелердің рөлін ойнап қуат берді ғой сол. Соны сөзге айналдырып отыр ғой енді. Абай атам сосын бәрін бір өмірін сүрген жоқ қой. Бірақ соның өмірін бейнелеп шықты да. Ана хикмет деген сол ғой. 280 хикмет сонда тұр. Енді мен қазір 280 хикметке жалғанды ма? Демек ананың ішінде мен істемеген әрекеттер бар, сол қуаттан өтеді деген сөз да. Ол енді мен арқылы өтті ма? Енді қазір ол нұрғисаға сағанда бәрін деп өткен біз бір астын талақ жеп отырмыз, бір міндетім ол. Сондықтан енді оған мен мұны неге айтайын деп отырмын? Сендер осы тұрған енді қазір төрт тоқ бергенсіңдер де. Міне. Алтын тоқ бергенсіңдер, енді сендер менің атымнан кәдімгі сондай оғандай сөйлесіңдер, сол қуат қосыла береді, соны сендер қайталаған менде, сен ана Омар жәлелінен, ана отырған мекемді Мырзахым етті, мен ана отырған философ оладан, сендер андыран тіпті сендер онан артық елге қуат бере аласыңдар. Дұрыс емес. Сендер арқылы. Мен айтып жүрген сол ғой мен. Бір жолмен қуат келу деген сөз. Не бір мен сол Абай атамыздан қазіргі адамдар әлемге қуат қоспақ түгі бір-біріне де қуат қоса алмайды. Біз әлемге қуат қосуға енді осы арқылы егер біз өзі үйренетін болсақ, өзіміз енді әр қайсын осыны қалайда Алла жолына соғысын шығу керек қалайды мейлі. Өздерін ізденіп сұранып қалайда мейлі мазақтар, басқайтар, әйтеуір сол мысалы 100 адамға айтқан кезде біреу түзелсе де соның өзі, мың адамның біреуі де түзеліп алып кетсе соның өзі жетеді да. Қазір 9000 пендеге үкім түсті, 9000 ажал келіп тұр да. Ол ажал ғой қара қуатпен бірге келіп тұр. Алланың ғайбат күші келіп тұр, Алланың үкімі назар түсіп тұр. Онда жан бар, онда жын бар, онда ақыл бар. Енді соның сол назарынан ақылды алмайтын болса, онда ана жын кіреді. Жынданады ол оны. Жын кіреді, ол әртүрлі неге бар, басында тауға да тасуады. Сол жынды соны меңгере алмайтын болса, ол ана келгенде де өзі болды, жан жоғалады. Ол ажал келеді. Міне осындай. Осындай үкім түсіп тұр. Соған енді біз қалайда осыны меңгеруіміз керек. Оған не дейтін болса? Енді мен осы ата жолында, мысалы, 2005-тен бастап келдім ғой, мысалы. 2005-тен бастап келдім. Ол кезде мен енді ауыл жүргенде екі аяқтан ауырдым. Ол өтірік жоқ, екі аяқтан ауырдым. Алматыға келдім, қаралдым, өзі анам тірі. Бірақ енді бұл кезде анам айтатын, аруақ қысады, белден ұстайды, бастан ұстайды, аяқтан ұстайды, сен аруақ қысып жүріп шығады деп айтып айтатын кісі анам. Сол кезде бұл кісі білген екен ғой. Сонымен мен енді бір күн жатырмын үйде, жаңағы қысы-қысы анау енді неше түрлі істейсің ғой аяқ ауырғасын, сол жатырмын. Сол бір күн жатсам енді Құдайдың құдіреті ма, арыстан бабам рухымен қолдай көрсетіп жаңағы сөз шығып жатыр да айтып жатырмын да өзім аруан сияқты. Сол кезде бір күш қуат келеді жаңағы бойыма бірдеме жаңағы салқындап, сосын аяқ ауырып қоя қойды жаңағы. Таңғалдым, бұл не нәрсе? Содан енді уақыт өте мен Алматыға келдім жұмысқа, сол бір жігітпен жаңағы танысып, сол түбетің ортасына келдім, сонда бата береді. Бата береді осы осы деп ата шатын ойлап бір шал шығады жатып жоқ бір қыз бола келді Алмаш деген ақ бата берді. Сонда арыстан боп батаның бата атаның батасын алып бергенде сол арыстан батасы былай шықты. Әй балам, басыңды тау мен тасқа ұрдың, қиналдың ғой, босаттым мен сені деді. Сол күні аяғым ауырғанын тоқтады мен. Сол кезде таңғалдым аруақтың жаңағы несін кереметін. Содан кейін мен енді осы жолға түстім жаңағы айтып отыр ғой ағамыз. Бұл жолда мен енді көп жүрдім айтады ғой адам бойында тегінде бір қанда сондай жанға байланыс болса ата дегеннен қалған қанды бір сондай аруақтық қуат болса ол қоймайды екен бәрі жетелейді екен. Мен анда да бардым мұнда бірақ бірдеме жетіспейді ғой жаңағы нәр ала алмаймын. Мен ең соңғы осы астанаға келетін кезде осында бір кісі хабарласты нұрсезе мұнда келсе Алматыдан осында орда бар екен деп жаңағы ол кезде ол жерде жаңағы үлкен жаңағы бас бірақ мен сол алды аян көрдім. Түс көрген түсімде бір жерге келіппін көп халық жаңағы аралап бірақ түк таппаппын түсімде. Сол одан шығып кетіп қалыппын. Соны қарап отырсаң осы ордағының бары бірақ түк таппадым мен.
Міне, айналып келіп, міне араға келіп, шоқылды. Құдайып, сол түсініп отырды. Жаңа айтып отырсың ғой, Абай ата, Шәкәрәу атаның кітабында бұл кісілерден жаңағы іші ақын жазушылардың бәрі жазғанымен, бұның бәрі Абай танушы болып айтқанымен, бұл жерде сөз ғана, сөз несі ғана шығып тұрды, бірақ анау жаңа тақуалы жоқ. Ол ана жарқы шығармайды, ол көмпі ұстаған. Әрекетпен. Иә, анау көмпі ұстамаған, көмпі ұстағанда, ол бәрі сол қарасаң жоғарыдан жаңа қорқады. Шығармайды жарыққа, бірінен-бірі аңдып отырғандай. Анау мысалының ішінде жазылған тақуалық киімді туралы, ішкен ас туралы, отбасындағы сен мынау тәлім тәрбие, мысалы көп жерден келесің отбасына ер азаматтар жалаңаш отырып ас жейді. Мен оны айтамын, мен кисе үстің киімін сен. Астан үлкен емессің ғой. Ойын, біз қалай ішеміз сен тамақ сені шешініп отырғанда. Соның өзі қарасаң анау ар ұят дейді ғой мысалы. Ар ұят намыстың сауыты дейді. Ол шын екен. Өйткені анау адамда ар ұят болмаса, ол оған бәрібір де ол намысын жоғалтып алады. Ер азаматтар көбінесе еркектердің намысы ғой ғой. Елді қорғайтын ер азаматтар. Соларды мен өз көзіммен көрдім талайын. Соны қазір мен ойымның бәрі жинақты болса жанымда мына кісі айтып отыр ғой. Ақыл естіп отыр. Бұл бір жағдай болды басымызда. Ол кезінде бір жігіт болды ауылда, өзінің иті болды жаңға. Иті. Қолында мылтық тұр жаңа жігіттің. Сонда енді анау өзінің иті ғой мысалы. Сонда ана итке бүйтіп мылтықты бүйтіп тақап еді, ана ит арылдады. Сонда анау біліп тұрды, онда анау есі бар ғой дегенді қарап отырсаңыз. Бір ақыл болса айтар еді, ол ойлар еді ғой, ей мұны жеген ғой, мен атып кетті. Ол арылдап тұр жаңа егесі ана. Сонда қарасаң ғой, тәжірибе қарасаң былай жағасың сыртынан. Керемет. Сол сияқты мынау жаңағы шорти киіп алды деп жатсыз ғой, ол соң мысалы мен өзім жігіттер келіп шорти мен айтамын, қалай сендер шорти кигесіңдер? Мен өмір бойы шорти киген адам емеспін, мен ұнатпаймын ол нәрсені. Көрдің ол ана адам бойындағы ар ұят жоғалта бастайсың. Мынау Еуропаға еліктеп кетеді ғой жаңағы батыс елдеріне. Сол сияқты мынау жаңағы енді қазір бәріміз осы қауымдар жиналып отырған кезде бір жақсы жері жаңағы көппен бірге көрге жаңағы ұл тойлайды мынау. Осы ата жолы болса бірігіп жаңағы қуат алмаса тұр ғой, аллаға шүкір. Енді қарап отырсаңыз мынау алты шамшы ұтып отырмын. Мына кешегі анаған бардық, ойбай былай емдедік, былай емдедік, олай емдедік, олай емдедік. Бірақ бұл сол өзің бойына жаңағы қара жаңғы күшті адам бойына жинап аласың. Және де ол жаңағы таралады. Соны қазір қарап отырсаңыз, бұрынғы біздің енді ата бабамыз қамшы неге ұстаған? Ертеректен ұстап қалған жоқ, қамшы ұстаған жаңағы мысалы мынау біздің батыр бабаларымыздың жаңағы келілігі дейді жаңағы мынау пайғамбарымыздың жаңағы жаңағы кезінде сахабалар соғысқан кезде мысалы анау құранда тұр ғой, алла тағала ей мен сендерді пәлен перісе жіберіп қорқыттым дейді. Бар ғой, сол кезде кәпірлер жеңді. Сол кезде кәрі қарап отырсаң біздің батыр бабаларымыз кешегі рухының сондай тазалығы, жанның жаңғы сондай тазалығы, бұл кісілер мынау кешегі жоңғармен соғысқанда қалмақтың сондай жанын батыр сияқты райымбек батыр 8-10 жаңағы жоңғардың жаңағы батырларын жіп жеп бәрін өлтіреді. Күш қуат қайдан келіп жатыр бұларға қарап отырсаңыз. Шаршамайды да жаңғы. Сонда бір кісі сұраймын ғой, сонда айтады ғой, арбақты ер армас дейді. Сонда анау аруағы жаңағы күшті жаңағы сондай жаңағы періштесі қолдап тұрған қаншама жаңағы аруақ пірлері қолдап тұрған жаңағы біздің ата бабамыз сол шаршап содан екен ғой жаңағы мәселесі сонда туындайды екен. Енді бұл жерде бұл әңгімелердің бәрі не жатыр ғой, былай айтылып жатыр, біздің аруақты екеніміз ол керемет болған бұның бәрі қазір оған қарама қарсы ақпарат шығып кетті ғой. Енді ол қазір енді ол аруақты десең көбісінің жүрегі кәдімгі қарсылық оянып кетеді. Анау қазір бізге не керек? Біз мына еуропалық білімменен қазір еуропалық бұл мына қуат қосу адам бір бірін қалай алға жетелеуге болады. Сондықтан қазір осы ата жолында бұл жерде біз мына бұрынғы ескі сөзбен де бұны қазір мына еуропалық білімімен де содан бәрін ұштастырып осылай түсіндіруді меңгеруіміз керек. Енді бұл жерде мынандай бұл жерде біз қанша қалай не ділмәрі болып шешен болайық, қай бір сөздер айта берейік, бәрі егер де құдай қаламаса ол орындалмайды да. Бұл жерде бізге құдайдың беріп тұрған қазір құдай бізге қалап тұр. Құдай қазір осы нұрын халыққа ашуға осыған кішкентай ғана сендер осы әлеуметтік топ мінекей бақ қонғанда сендер де тұрды, бірақ сендер әлі жайбарақат соны өздерің ізденіп амал қылмай өсіңдер да.
Мен осы жағын, әттең дәл осындай жағдай осыдан, ана кез ауылдың кезінде болса, осы басқаша болар еді, да? Ауылдың кезінде жалғыз өзім қалдым түтен. Түсіндіре алмайтын тұрмын, ана қарапайым дегенгі, қазір енді түсіндік, бар, Алатаға қолдап тұрып, қазір тіптен егерде кішкентай ғана ел билік атау жолына бет қарсы бірдеңе бір қадам аттаса, қақсай деп тұр. Қазір ал тіптен осын біздің қадам болу керек. Қазір ана итше үріп отқандар бар ғой, шығып өріп, ой анау. Осыларға біз енді осында қадам біз баратын болсақ, олардың талайларын сынаққа салып, шетіне қалдырып, та, мәжбүрлер еді, та. Біз амал қылуымыз керек. Өйткені бізде қазір осы әрбір сөзімізде қарекет тұр. Сондықтан енді қалай оны айтуға болады, қалай амал қыласыңдар, қалай да амал қылу керек, сол біз әйелдерді құлырып қалып қалына шығуымыз керек. Оның кейінді білмеймін енді, енді өздерің ойланып көріңдер, не істейміз енді? Қалай жеткіземіз? Осы әрекетті көру. Біз жеткізбей осылай тап-тыныш отырғанның өзінде құдайдың қалаған бәрі болады. Сен осылай қазір түк істемей-ақ, осымен жаймен жүре бер, қазір Нұрмағамбетке уәде берді ме? Балалы боласың осындай ол болады. Бірақ саған Алланың тұрған жасыр нәрсесінен ол сен ол үлесіңнен қаласың алмайсың міне. Қазір сенде осындай емес, құдай бәрі қазақты түзетеді. 9000 адам ертең анау тұрған жазушыларда 760-780 жазушылар қоғам бар екен. Соның бір 70-і немесе 100-ін ажал келсе қайқа барады. Өздері үшін жүгіреді. Масхабтың ғана отырған аласан 400-500-інде 1000-на өлім келсе өздері үшін жүгіреді. Ол өлімнен адам қайда барады деген құдайдың. Осыған бір кітап тіреледі да, бірақ соны өлетін деп отырған айналып келгенде біздің өзіміздің туысқанымыз ғой, бәріміз айтқан бір біріміз құдай жерде бір қазақтың баласымыз. Бұл енді бүгін осымен сұхбатты осы сұхбатты доғарайық, ойланып алып тағы да жиналып алып ал не істейміз дегенді өзім сол әңгімені тағы да бір екінші тақырыпты қозғап көрейік. Ал енді бара беріңдер.